Енді және бір ғалымдар олардың. Шейх Мухаммад Салих ибн Усаймин деген, ол кісі де жақында қайтыс болған ғалым. Саудияда фатваның бәрі сол кісі беретін ғалым. Сол кісі хадисті мәртебесіне қарап 5-ке бөледі. Сахи лизати, сахи лигорихи, хасан лизати, хасан лигорихи, заиф деп 5-ке бөледі. Осының ішінде 4-і дәлелге жарайды дейді. Олар қайсылар десе, сахи лизати, сахи лигорихи, хасан лизати, хасан лигорихи. Осы хасан лигорихи дәлелге жарайды дегенге ол кісі Умар бин Хаттаб разияллаһу анху риwayat еткен хадисті келтіреді. Пайғамбар алейхиссалату вассалам қашан қолын көтерсе бетін сипамады деген хадисті келтіреді. Бұны Умар бин Хаттаб разияллаһу анху риwayat етті дейді. Және мынау сахи ситта дейді. 6 сенімді хадис жинағы дейді. Соның ішінде 3-ші орында тұратын имам Абу Дауттың сүннәні бар. Имам Абу Дауттың сүннәнінде Пайғамбар алейхиссалату вассалам бұйырады. Егер сіздер қолдарыңызды көтерсеңіздер дейді. Фамсаху бихима вужухакум дейді. Ол қолдарыңызбен беттеріңізді былай сипаңыздар дейді. Осынша дәлелдер тұрған кезде былай қолын көтеріп бет сипаудан арланып намыстанатын адамдар олар шынайы мұсылмандар ма олар? Қараңыздар ағайындар. Немесе ол шынымен надан. Шынымен надан дәлел деген нәрсе не екенін білмейтін. Немесе ол адам шынымен бір мұсылмандардың арасында іріткі салып бөлу үшін жүрген адам. Болмаса осынша дәлел тұрған кезде неге ол шындыққа қайтпайды ол? Тәкаппарланып отырады бет қолын түсіріп. Кететін болса кетіп қалады зуыт. Кетпейтін болса тәкаппарланып отырады өзі. Жұрттың бәрі мен қол көтеріп жатқан жоқпын, бет сипап жатқан жоқпын деген сияқты. Ағайындар, Алла Тағаладан қорқайық әрбір амалымызда. Егер сол қол көтеріп бет сипау сүннәті жоқ болса мен оған айтпайтын едім, сен қолын көтеріп бет сипа деп. Сүннәтте бар нәрсе, бүкіл халық оны орындап жатқан нәрсе. Осы кезде біз сәл Алла Тағаладан қорқып амал қылайық та біз. Істеген амалымызды қорқайық та біз. Жаңа айтып өтіп кеттік, Пайғамбар алейхиссалам фитна шықпасын, іріткі шықпасын деп өзіне уажып болған амалды тастады. Ал біз ешқандай фитна, ешқандай не жоқ, бәлкім дәлелі бар амалды айтып жатырмыз.